Ал Қытайда кинотеатрлар қайта ашылды. Залдар әлі толық жұмыс істемесе де кино көрушілер саны еселеп артуда. Ақпан айының басынан бері 1 миллиард 740 миллион долларға билет сатылған. Кинотеатрға тек электронды билеттері барғаналар кіре алады, және келушілер бетпердемен отыруы тиіс. Биыл өзіміздің жаңа жыл кезінде түрлі жанрдағы және тақырыптағы фильмдер көрсетілді. Көрермендер риза. Екіншіден сұраныс өте жоғары болып тұр. Адамдар үйде отырудан әбден зеріккен екен. Қытайда фильм саласы енді бұдан да қатты дамитын сияқты.